Assalamu alaikum, kurmetti körermen. İntelektin dengeyi her türlü tasildermen baykaladı. Kebirüler matematikanı jaksı biledi. Kebirüler kölük jöndüde jaksı. Kebirüler bir neşe tilde söyleye aladı. Al baskalar keremet muzikanı jasaudı biledi. Rasında adamzattın danışpandığında şek jok. Kebir janvarlarda keremet akılga ye. Olardın arasında joğırgı intelekt pen belgili bir dağdılardı körsetetin türler bar. Bugünkü beynede biz əlemdegi en akıldı 10 janvarlar türün karastıramız. Bastamas burun, beynelerimde kaldırmay görüp, kolda görsetip pikir jazatın, löpül basatın körürmenderime alıks aytpakpın. Siz de osu körürmender katarına kosulup, pikir kaldırsanız, men üşin ülken kuanış bolar edi. Barlığınızga jaksı karalım tileymin. Onuncu orun, kepter. Көгершиндерді әлемнің көптеген ірі қалаларында кездестіруге болады. Көптеген адамдар оларды зиянкестер деп санаса да, бұл жануарлар өте ақылды. Сол себепті де көгершиндер шексіз ғылыми тәжірибелердің нысаны болып табылады. Олардың интеллектуалдық қабілеттері туралы көптеген мәліметтер бар. Мысалы, көгершиндер көптеген жылдар өткеннен кейін де жүздеген суреттерді есте сақтай алады. Олар сондай-ақ айнадан өздерін тани алады. Ал бұл қасиет көптеген жануарларда жоқ. Олар бұйрық бойынша әрекеттерді орындай алады. Және екі бірдей болып көрінетін нысандардың арасындағы шамалы айырмашылықтарды ажырата алады. Көгершіндер соғыс уақытында кеңінен пайдаланылды. Бірінші және екінші дүниежүзілік соғыс кезінде көгершіндер жау шекарасынан хабарлар жеткізу арқылы жүздеген мың адамдардың өмірін сақтап қалды. Телефон қоңыраулары мен Морзе коды қолжетімсіз болған кезде, көгершіндер тіпті кемеге суасты қайықтарының шабуылы кезінде апаттың координаттары бар хабарламаларды жеткізе алған. Көптеген жағдайларда бұл аман қалғандарды құтқаруға және көптеген адамдардың өмірін сақтап қалуға әкелді. 9-шы орын орангутан. Адамнан бөлек горилла, шимпанзе сияқты басқа да приматтар құралдарды пайдалана алады. Олар адам секілді барлық дағдылармен туылған жоқ, бірақ адамдар бөліскен білімді санасына жақсы сіңіре алады. Орангутан аналар өз ұрпақтарына қандай тағам жеуге болатынын және ұя тұрғызуға үйретеді. Адамдарды бақылап отырып, көптеген нәрсені өздері де үйрене алады. Мысалы, сабын қолдану, ағаштарды аралау, жәндіктерге қарсы жақпа қолдану және тіпті ым тілін үйренуі мүмкін. Ең атақты орангутангтардың бірі Чантек болды. Оны бала кезінде анасы қабылдамады. Сондықтан оны зерттеушілер қолға алып, адам баласындай тәрбиелеп өсірді. 9 айлығында ол маған сусын мен тамақ беріңіз деген сөздерді жазды. Ал 4 жаста дұрыс сөзді таппаған, немесе білмеген кезде сөздерді құрастыру арқылы ниетін түсіндіре алды. Мысалы, ол кетчуп деген сөзді білмеді. Оның орнына қызанақ тіс пастасын сұрады. Ол үлкен гамбургер алғысы келгенде, ірімшік ет нан деп атады. Егер ол кірленіп кетсе, лас сөзін жазып, ванна қабылдау керектігін білдірді. Көп ұзамай ол мұны қаламайтын нәрсені жасамау үшін жасаған анықталды. Бұл оның ваннаға мұқтаждығын айтуды ғана емес, сонымен қатар өтірік айта алатынын көрсетеді. Ал 1971 жылы Ликке лагері құрылды. Ол жерде орангутангтар тұрды және оларды зерттеушілер зерттеді. Зерттеушілер лагер ашылғаннан бері приматтардың киімдерін жуып, ваннаға түсіп, балға қолданып және тістерін тазалап жатқанын, тіпті салқындау үшін дымқыл шүберектерді қолданғанын бақылаған. Олар мұның барлығын нұсқаулықсыз, айналасындағы адамдарға қарап үйренді. Орангутандар 3-4 жастағы адам баласы сияқты ақылды. 8-ші орын. 8 аяқ. 8 аяқ құмыраның қақпағын ашуға күші мен қабілеті бар омыртқасыз тіршілік иесі. Бұл жануарлар аз зерттелген, бірақ ғалымдар олардың жаңа, таңғаларлық қабілеттерін үнемі ашу үстінде. Олар қиын мәселелерді шеше алады, ойындар ойнай алады, лабиринттерден шыға алады және таңғажайып қысқа мерзімді жадыға ие. Бұл тіршілік иелерінің ептілігі, білімге деген құмарлығы және күші оларды басқа омыртқасыздардан ерекшелейді. Сіз инка есімді 8 аяқты білесіз бе? Жаңа Зеландиялық 8 аяқ аквариумда отырудан және шулы балалармен көңілі толмаған ата-ананың көзқарасынан шаршап, теңізге қайта апаратын қобыр арқылы қашуды ұйғарды. Егер сіз Немо мультигін көрген болсаңыз, бұл жоспар қалай жүзеге асырылғанын жақсы білесіз. Бұл 8 аяқтың қобыр арқылы бірінші рет қашып кетуі емес, және бұл соңғысы да емес шығар. Егер сіз де 8 аяқтар туралы қызықты деректер білетін болсаңыз, төменге жазып кетіңіз. 7-ші орын. Тиын. Бұл жануардың айлакер табандылығы мен мінсіз жады оны бағбандардың нағыз жауына айналдырды. Көптеген тиындар аман қалуға көмектесетін керемет қабілеттер мен дағдыларды көрсетеді. Әлі білмейтіндер үшін бұл ақылды жаратылыстар адамдармен бірге өмір сүруге бейімделген орман жануарлары. Олар бақшалардан, құстарды қоректендіргіштерден, қысқасын айтқанда кез келген тамақ бар жерлерден ұрлық жасай алады. Ал артығын жасырып, жылдар өткеннен кейін де жасырған жерінен азығын таба алады. Олар сондай-ақ өзінің қоймасына басқа тиындар ұрлыққа түспес үшін өтірік қоймаларды да жасайды. Бұл әрекеттерді зерттеушілер ақыл ойдың жоғарғы деңгейін көрсетеді деп санайды. 6-шы орын. Доңыз.
ашкөз және лас жануар ретінде танымал болғанымен, шошқалар өте ақылды болып шықты. Және қоршаған ортаның әртүрлі жағдайларына бейімделу қабілетімен танымал, жабайы және үй жануарлары. Зерттеушілер шошқаларды иттер мен мысықтар сияқты үйретуге болады деп санайды. Кейбір шошқалар тіпті үйде тұру арқылы үй жануарларына айналды. Кәдімгі шошқа бүкіл әлемде қолжетімді. Олар азық үшін барлығына дайын. Тіпті ойлануды талап ететін тапсырмаларды орындауға да. Осында бір шошқаның ақылдылығы камераға түсіп қалған. Бейнеде шошқа ағаш тақтайшадағы сәйкес түсті тесіктерге шошқа пішініндегі түсті блоктарды орналастыруда. Бұл негізінен жас балалардың танымдылық қабілеттерін дамытуға арналған ойын. Морец ешкімнің көмегінсіз тапсырманы орындау үшін аузын пайдаланды. Зерттеушілер сонымен қатар шошқалардың иттер сияқты бір-бірімен күрескенді жақсы көретінін анықтады. 5-ші орын. Егеу құйрық. Егеу құйрықтар зиянкес мәртебесіне байланысты және аурудың тасымалдаушысы беделіне байланысты. Көптеген адамдар жек көретін өте ақылды жануарлар. Ғылыми зерттеулерде жиі қолданылатын зертханалық егеу құйрықтар әлемнің ең үздік зерттеушілері жасаған зертханалық тәжірибелерді қашуға мүмкіндік беретін төте жолдарды табуымен танымал. Қытай мәдениетінде егеу құйрықтар өздерінің айлакерлігі мен тапқырлығы үшін ерекше орынға ие. Ерекше орынға ие болғаны соншалық, оларды қытайлықтар жеуді жақсы көреді. Егеу құйрықтар Антарктидадан басқа планетаның барлық құрлықтарын сәтті отарлады. Мүмкін егеу құйрықтар бұл жерде тым суық болатынын түсінуге жеткілікті ақылды шығар. Жетекші ғалым Бендер Маккахи және оның Ливенский католиктік университетіндегі әріптестері зертханалық егеу құйрықтар мен студенттерге екі когнитивтік оқу тапсырмасын берді. Егеу құйрықтар мен адамдардың екі тобы да бірінші мәселені шешуде жақсы нәтиже көрсетті. Екінші, күрделі тапсырма кезінде егеу құйрықтар адамдарға қарағанда жақсырақ жұмыс істеді. 4-ші орын. Піл. Танымал пікірлерге қарамастан, пілдер жақсы есте сақтау қабілеті бар алыптар ғана емес. Сонымен қатар олар мәдениетті, ізденпаз және талғампаз жаратылыстар болып табылады. Олар бүкіл әлемде құрметке ие. Тамақты жемес бұрын тазалап, құралдарды әртүрлі тәсілдермен қолдануымен де танымал. Олар тұтқында өскен кезде адамның бұйрықтарын орындай алады. Пілдер өз түрінің басқа өкілдеріне керемет қамқорлықпен, жанашырлықпен қарайды. Тіпті олар қайғыра да алады. Бұның бәрі интеллекттің жоғарғы деңгейін көрсетеді. 2010 жылы Кандула есімді 7 жасар азиялық піл айналасындағы заттарды оның қолы жетпейтін жерге әдейі қойылған жемістерге жету үшін құрал ретінде пайдаланып, зерттеушілерді таң қалдырды. Ол жоғарыда ілініп тұрған тағамға ұзақ қарап тұрып, кейіннен айлакер жоспар ойлап тапты. Ол үлкен пластикалық текшені тауып алып, оны аударып, жемістерге жету үшін өзін жоғары көтеріп, оның үстіне тұрды. Сондай-ақ пілдер мұрны жетпейтін жерлерін тырнау үшін таяқтарды қолдануымен, тіпті шыбындарды үркіту үшін бұтақтар мен шөптерді қолдануымен танымал. 3-ші орын. Қарға. Қозғалыс кезінде жолды кесіп өту, жарақатқа немесе дұрыс емес жерден өткеніңіз үшін айыппұл алуға келуі мүмкін. Қарға бұны кейбір адамдарға қарағанда әлде қайда жақсы түсінеді. Ол бағдаршамдағы жасыл түс пен қызыл түсті айырып, олар неге жауап беретінін біледі. Қалалық жерде тұратын қарғалар ағаштардан жаңғақтарды теріп, көліктер жүретін жолға қояды. Көліктің астында қалған жаңғақ жарылып, ішіндегі дәмді дәнегі сыртқа шығады. Содан кейін бағдаршамда жасыл жанғанда қарғалар қонып, түскі асын жеуге кіріседі. Және қызыл жанғанда жолды босатуды да ұмыт қалдырмайды. Бұл әрине тапқырлықтың жақсы үлгісі. Зерттеулер қарғалардың өздерінің күрделі тілінде сөйлейтінін және бір-бірімен ойнайтынын көрсетті. Кейбір ғалымдар тіпті қарғаларды адамдардан кейінгі ең ақылды тіршілік иелері деп есептейді. Осы ақылды қарғалардың бірі Бетти деп аталды. Оны Оксфорд студенттерінің бір тобы зерттеді. Бетти өз торындағы сымды алып, оның екінші ұшын ілмекке айналдыру үшін жақын жердегі затты пайдаланды. Осындай ілмек тектес құрал торының сыртында тұрған кішкентай ет салынған ыдысты тартып алуға мүмкіндік берді. Бұл оқиға қарғалардың да адамдар сияқты күрделі мәселелерді шеше алатынының дәлелі. Mischief, can you say hello? Hello. Good bird. 2-ші орын. Дельфин. Неліктен дельфиндер көптеген аквариумдардың жұлдыздары екенін ойланып көрдіңіз бе? Өйткені олар жер бетіндегі барлық дерлік тіршілік иелерінен ақылды. Әрине біздің топтағы бірінші орынды есептемегенде. Олар бір-бірінен жасырынып, тіпті қоласмашақ ойынымен де айналысады. Қарап тұрсаң олар өмірді өте қатты жақсы көретін сияқты. Олардың зерттеушілер әлі де түсінуге тырысатын күрделі шертулер мен қоңыраулар тілі бар. Дельфиндер қоршаған ортада құралдарды пайдалана алады. Және планетадағы көптеген ақылды жануарлар сияқты адамның бұйрықтарын өте жақсы орындай алады. Әйел дельфиндер бірнеше жыл бойы балалармен бірге болып, оларға білгендерінің бәрін үйретеді. Сіз әрине дельфиндерді әлемдегі ең ақылды жануарлар деп естіген шығарсыз. Бірақ біздің бірінші орындағы жануарымыз дельфиндерді тәрбиелеуге дағдылы. Қандай жануар дейсіз ғой? 1-ші орын. Шимпанзе. Шимпанзелер өте ақылды. Олардың керемет интеллектуалдық қабілеттері жылдар бойы адамдарды таңғалдыруда. Шимпанзе құралдарды пайдалана алады. Топпен аң аулайды.
және арангутангтар сияқты мәселелерді шеше алады. Олар сондай-ақ ымдау тілін қолдана алады және жылдар бойы көрмеген адамдардың есімдерін есте сақтай алады. Шимпанзе жасай алатын ең таңғажайып нәрсе заттарды сипаттау үшін символдарды қолданып, оларды біріктіріп, толыққанды сөйлем құрастыру. Олардың санасы адамдар сияқты топта өмір сүру мен оқудан дамиды деп есептеледі. Өзінің ақылдылығымен танымал шимпанзелердің бірі Угандадағы Гамбар алында тұратын Наташа. Бір қатар кешенді сынақтарды жүргізгеннен кейін зерттеушілер Наташаның ақыл ой қабілеттері жануарлар үшін өте жоғары екенін анықтады. Оның ақылдылығы сонша ол өзінің қолтанған қоршауынан бірнеше рет қашып шыға алған. Осымен құрметті көрермен біздің бүгінгі қызықты әрі танымды бейнероликіміз соңына жетті. Сіздердің көңілдеріңізден шықты деген ойдамын. Сіздермен бірге болған Шакамуро. Келесі қызықты бейнероликтерде кездескенше, қош сау болыңыздар.